Достар, қош келдіңіздер! Қалайсыздар, достар? Бүгінгі көңіл күйлеріңізді міндетті түрде комментарияға жазып, осы видеоға лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Бұл бізде «Ауылға бармаймын» үшінші сериал. Вау, заттарың просто әдемі ғой. Рахмет. Жарайды, мен кішкене шаршап тұрмын, тынығып алайыншы. То есть мына жерді жинау керек пе? Все, короче, мен тынығамын. Сен қайда жатасың? Мен кез келген. Сен қай жерге жатқың келеді? Өзің біл. Мен кез келген жерге жата беремін. Жарайды, мен екінші этажына жатамын. Ой, киімді ауыстырып алайын. Вроде нормально ма? Иә, өте әдемі. Жарайды, мен ұйықтайын. Қыздар не істеп жатыр екен, барып көрейін. Ой, мыналарың ұйықтап жатқан несі? Қазір кеш болады ғой, ұйықтамай қояды түнде. Ей, тұрыңдар. Иә, не болды, әже? Ей, тұрсаңдаршы, кешке ұйықтап қалған несі? Ой, кешіріңіз. Тұра ғой. Аяулым? Не болды? Тұра ғой. Не, кешке ұйықтап қалған несі, түнде ұйықтамайсыңдар ғой. Жүріңдер, сендерге тамақ берейін. Ей, қазір сыртқа шығып, ей, сен таныстыр, жарайды ма? Мөлдір, окей ма? Анау ауылды таныстыр, ауылда қандай керемет жерлер бар, соларды таныстыр, жарайды ма? Аяулым білсін, қандай күшті жерлер бар екенін. Иә, жарайды. Жүр, кеттік, Аяулым, мен саған көрсетейін. Мен қазір киімді ауыстырып алайыншы. Сен әр нәрсе сайын ауыстыра бересің ба? Жоқ, қазір мынаны кисем бе екен? Ал жарайды, жүр, кеттік. Міне, бұлар біздің жемістер. Біз осы қалада сатып алады ғой көбінесе. Ал біз осылай өсіреміз өзіміз, ал өсіргенімізді теріп жейміз. Ал ары қарай жүр. Бұлар бізде тауықтар. Тауықтарды біз құрастырамаймыз. Тауықтар бізге өте әдемі, міне, мынаны қарап жүр. Күшті күшті жұмыртқалар береді. Ал біз бұларды қуырып жейміз. Көрдің бе? Мхм. Ал мыналар біздің көршілеріміз. Мән берме. Жарайды. Вау, керемет қой мына жақ. Иә, қазір біз алма теріп алайық өзімізге. Мен алма теремін, ал сен шие тер. Жарайды. Міне, теріп болдым. Аха, мында қоя салайық. Атам өзі алып алады. Ал жүр, енді мен сені ауылдағы подружкаларыммен таныстырайын. Содан соң ауылдағы жерлерді көрсетеміз. Жүр, кеттік. Міне, келдік. Қалайсыңдар, қыздар? Өй, қалайсың? Қалайсың? Мөлдір. Иә, менде барлығы жақсы. Бұл кім? Бұл қыз? А, бұл қыз қаладан келген. Енді бұның есімі Аяулым. Енді біз барлығымыз дос боламыз. Окей. Аяулым, сәлем. Сәлем. Ну, мынанда ойнаңдар, кел, ойнайық. Келіңдер, иә, ойнайық. Не, батпақта ойнап жатқан несі? Аяқтарың кір болмайды ма? Жоқ, кір болмайды. Бәрібір де үйге барып жуа саламыз ғой. Ал, ал. Бұл біздің мал қорамыз. Иә, мал қорамыз. Біз, ну, біз Мөлдірге көмектесеміз. Күнде өйстіп мал қораны тазалаймыз. Иә, маған көмектеседі. Ой, түнде болып қалыпты ғой. Жарайды, қыздар, біз үйге қайтайық. Иә, жақсы, сау болыңдар. Біз де қайтамыз. Мен саған барлық жерлерді таныстырып көрсете алмадым. Ертең бірге көреміз, жарайды ма? Иә, жарайды. Достар, бізде түн батты. Біз келдік. Ой, кеш келіпсіңдер ғой. Жарайды, ұйықтаңдар, бала қыздар. Біз де ұйықтайық. Ертең саған барлық көрікті жерлерді көрсетемін. Даже күшті біздің ауыл. Жарайды, ұйықта. Жарайды, жарайды. Киімді ауыстырып алайын. А, шашым алба жұлба болып кеткен секілді ше. Және де телефон вообще көрмеппін ғой. Кішкене телефон көре тұрайын, сосын ұйықтармын. Ұйқым келіп тұр. Мә, сен әлі ұйықтамағансың ба? Түнгі сағат 11 болды ғой. Мәссаған, мен жаңа ұйықтап жатырып, сосын тұрып кеттім байқаусызда. То есть, су ішуге барып жатырмын. Ал сен әлі ұйықтамағансың ба? Ой, иә, ұйықтайын деп жатырмын. Қазір мына ойынды бітіре салайын. Ой, ой, жарайды, мен ұйықтайын. Ой, бір жарайды. Қайырлы таң, қайырлы таң! Таңғы астарыңды жеп алыңдар, қанекей. Сосын қалған жерлеріңе барып ойнай беріңдер. Ура, бүгін демалыс қой еще! Ура, қуанып жатырмын, демалыс. Так, бізге 3 ай демалыс. Жарайды, біз таңғы асымызды ішіп болдық, кеттік, ойнайық. Достар, бізде үшінші сериал аяқталды. Всем пока!